аламүдүн коктусунда дайынсыз жоголгон жаранды издөө иштери уланууда Бүгін үздегі 250 адам қатышуды, анын 145-і өзгөчі қырдалдар министерлігінің құтқарушылары. Құрамында кинолог итіменен 6 дрон, 3 ад, 100 ічкіштер министерлігінің қызматкерлері, жалпы 16 техника тартылды. Еске салсақ 14 январ гүні 1996 жылы туылған Маматалы Уулу Мухамет Аалы үйінен чығып кеткен бойынша дайынсыз болуыда. Ал ақырқы жылы 14 январды қараған түні саат 2.00-ді нүл байланышқа чыққан. Ошында үлі аламүдің қапчығайында жанат резорт мейманканасындагы камералардын биринде тоо жакты көздөй бара жатканы түшүп калганы аныкталган аталган жаранды издөө иши өзгөчө кырдаалдар министри генерал майор бообек Ажикеевдин жеке көзөмөлүндө жүрүүдө